Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін мен сіздерге бір ғана алмадан жасалатын ең дәмді карамельді компоттың рецептісін ұсынамын. Бізге қажетті ингредиенттер: 1 алма, 1 стакан қант және 4 литр су. Ең алдымен табаға суды құйып және үстіне алманы салып 1 сағат қайнатып аламыз. Қайнап жатқан кезде асты қалың таба алып, үстіне шекерімізді саламыз және ерітіп аламыз. Толықтай еріп дайын болды. Енді осы дайын болған қантты компотымыздың үстіне құямыз. Дайын болды. Түсі де, дәмі де өте керемет болып шықты. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Рецептім ұнаса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.